Мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында айтылған тапсырмалар аясында еліміздің әлеуметтік саласында бірқатар өзгерістер енгізілетін болады. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткізілген кезекті баспасөз мәслихатында тиісті саланың мамандары айтып берді. Жолдауда зейнетақы жүйесінің тиімділігін арттыру бойынша жаңа шаралар топтамасы ұсынылды. Солардың бірі 2023 жылдан бастап әйелдердің зейнетке шығу жасын арттыруды 5 жылға дейін 61 жас мөлшерінде тоқтату. Осы аралықта денсаулық сақтау жүйесі де жақсаратын болады. Сонымен қатар келер жылдың басынан 2027 жылға дейін ең төменгі базалық зейнетақы мөлшерін күнкөріс деңгейінің 54-тен 70%-ға, ең жоғарғысын 100-ден 120%-ға дейін кезең-кезеңмен жеткізу. Осы кезеңде базалық зейнетақы мөлшері орта есеппен 51%-ға дейін артатын болады. Бұл ретте базалық зейнетақының орташа мөлшерінің жыл сайынғы өсуі шамамен 13%-ді құрап, барлық облысымыз бойынша 90 мыңға жуық зейнеткерді қамтиды. Ұсынылып отырған шаралар 2025 жылға қарай зейнетақының орта есеппен 27%-ға өсіруге, 3 жыл ішінде 109 мыңнан 138 мың теңгеге дейін және жиынтық зейнетақыдағы мемлекеттік төлемдердің үлес салмағын арттыруға мүмкіндік береді. Осылайша мемлекет қарт адамдар арасында кедейліктің өсуіне жол бермеу үшін шаралар қабылдайды. Отбасының цифрлық картасын пилоттық режимде енгізуде жолдауда айтылған тапсырмалардың бірі. Бұл әлеуметтік мәртебесіне байланысты кепілдендірілген мемлекеттік қолдаудың қандай да бір түрін алу құқықтары туралы ақпарат беретін электрондық жаршы болмақ. Яғни мемлекет ақпараттық жүйе арқылы азаматқа тиісті органдарға жүгінбей-ақ мемлекеттік қолдаудың қандай түрін алуды өзі ұсынатын болады. Сатылап жүзеге асыратын жоба қалай жұмыс істейді? Бастапқы кезеңде мемлекеттік органдардағы ақпараттық жүйелердің деректері негізінде отбасының әл-ауқат деңгейі мен оларға тиісті мемлекеттік қолдау шараларын айқындау бойынша жұмыстар бүгінгі күнге дейін жүргізілді. Қазірдің өзінде осы отбасының цифрлық картасында республика бойынша 6 миллион отбасы, 19 миллион оның мүшелері туралы деректер қамтылған. Оның ішінде біздің Батыс Қазақстан облысы бойынша 217 мың отбасы, 667 мың адам қамтылып отыр. Сондай-ақ отбасы портреті деп аталатын деректер қалыптастырылған, әрбір отбасы бойынша деректер қалыптастырылып отыр. Карта деректері бұл отбасы мүшелерінің және оның мүшелерінің мәртебесінің өзгеруіне байланысты электронды автоматты түрде жаңартылып отырылады. Бала күтімі ендігі жерде бір жастан бір жарым жасқа дейін ұзартылады. Бүгінгі қолданыста балаларға арналған жәрдемақылар мен төлемдердің 6 түрі бар. Бұлардың барлығы да сақталынып қалады. Дегенмен отбасының жекелеген санаттарын қолдау бойынша бірқатар жаңалықтар енгізуде. Соның бірі бала күтімі бойынша жәрдемақы төлеудің мерзімін ұзарту. Аталған норма жұмыс жасайтын, жасамайтын ата-аналарға да қолданылады. Бұл құқыққа еліміз бойынша 500 мыңға дейін ата-аналар ие болса, біздің облыста олардың саны 20 мыңға жуық. Бала күтіміне атқаратын ата-ананың еңбек қызметін қайта бастаған жағдайда алып келе жатып аталған жәрдемақыны біз жұмыс істейтін азаматтарға тоқтататын болғанбыз осы уақытқа дейін. Ендігі өзгешеліктерге байланысты аталған азамат жаңағы әлеуметтік сақтандыру қорынан тоқтағанымен бюджет есебінен ары қарай жалғастыра беретін болады. Бұрын азаматтар қандай да бір төлем түрі оған тиесілі ме, тиесілі емес пе, міндетті түрде мемлекеттік органға барып білетін тұғын. Қазіргі таңда біздер егер де тиесілі болатын болса жұмыс істеген азаматтар олардың өздеріне SMS хабарламалар жіберіп отыратын боламыз. Егер де аталған жаңағы SMS-ке жауабы келетін болса, ол мемлекеттік органға келмей-ақ тағайындалады проактивті форматта. Жолдау еліміздегі әлеуметтік салаға бірқатар өзгерістер енгізіп отыр. Әлеуметтің әлеуетін арттыру жолдау жүктеген негізгі міндет. Ал мемлекеттің басты құндылығы оның халқы. Баспасөз мәслихатына қатысқан саланың мамандары осылай дейді. Ақболат Мұстажабұлы, Аида Сағидолла, Ақжайық жаңалықтары.